Сәлем достар, бүгін біз салыстыруды үйренеміз. Ол жерде мына 3 таңба болады. Мынау тең таңбасы, мынау артық таңбасы, мынау тең таңбасы. Мысалы біз 5 пен 3-ті салыстыра кетсек, әрине бұл 5 үлкен болады. Сондықтан біз артық таңбасын қоямыз. 5 артық 3-тен дейміз. Біз екінші мысалға кетсек, онда 4 пен 7-ні салыстырсақ, онда әрине 7 саны үлкен болады. 4 тең 7-ден дейміз. Ал егер мысалы екеуі де тең сан болып қалса, онда тең таңбасын қоямыз. Міне достар, салыстыру деген өте оп-оңай сабақ. Егер де достар, сіздер салыстыруды үйренсеңіздер, түсінсеңіздер, онда мына тапсырмаларды үйге беремін. Үйлеріңізде орындап, менің комментарийіма жазып кетіңіздер. Егер де менің видеом ұнаса, менің парақшама жазылып, лайк